Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 944-ші 5-ші сынып математика тамыра баспасы. Бірлік кесінді ретінде ұзындығы 6 см кесіндіні алып, координаталық сәуле сызыңдар, оның бойынан нүктелер берілген бөлшектердің кескіні дейтін нүктелерді белгілеңдер. Координаталық сәуле сызайық. Және бірінші нөлді белгілейміз. Координаталық сәуленің басы және о нүктесі ол. Бірлік кесінді 6 сантиметр деген 2 төргөз бізде 1 сантиметрге тең. Демек 12 төргөз санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Демек бірлік кесіндіміз 6 сантиметрге тең болды. Келесі 2-ге дейін де 12 төргөз санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Және 12 төргөзден кейін 3 болады. Бізге бірақ осы жеткілікті. Және 6-тан 1-ді белгілейік. Демек 6-тан 1 дегеніміз 0 мен 1-ні арасында жатады. 6 бөлікке бөліп, соның 1 бөлігін алуымыз керек. 2 төргөзден болады. 12-ні 6-ға бөлсек, 2 демек мына жеріміз бізде 6-тан 1-ге сәйкес келеді. Келесі мысалға 2 төргөзден кейін 6-тан 2, одан кейін 6-тан 3, одан кейін 6-тан 4, одан кейін 6-тан 5, одан кейін 6-тан 6 болады. Ал мен бөлімі тең болғанда бүтін сан болады. 6-тан 6-мыз, 6-тан 6-ға бөлсек 1-ге тең болады. Келесі 3-тен 1-ді бөлгейік. Ол үшін біз 0 мен 1-дің арасын 3-ке бөліп, соның 1 бөлігін алуымыз керек. Бізде 12 төргөз, 12-ні 3-ке бөлсек 4 төргөз болады. Демек 3-тен 1-іміз 2, 3-ке 4-ке, демек мына жеріміз 3-тен 1-ге сәйкес келеді. Келесі 3-тен 2, демек тағы да 4 төргөз санаймыз. 1, 2, 3, 4, демек мына жеріміз 3-тен 2-ге сәйкес келеді. Келесі 1 бүтін 6-тан 1, демек 1 бүтіні бар, 1 мен 2-ні арасына жатады. Және 6-ғы бөлікке бөліп, 1 бөлігін аламыз деген сөз 1 бүтін 6-тан 1, демек 1, 2, мына жерде бізде 1 бүтін 6-тан 1 болады. Келесі 1 бүтін 10-дан 2, 2 де, 1 бүтін 2-ден 1. Демек 1 мен 2-ні арасын 2-ге бөліп, 1 бөлігін алам деген сөз. 12 төргөзді мен 2-ге бөлсем, 6 төргөз болады. Демек 2, 3, 4, 5, 6. Демек мына жерде дәл ортасында 1 бүтін 2-ден 1 болады. Барлық сандарды белгіледік. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.